Ассалаумағалейкум достар, бұл Аза Кизет арнасы. Иә достар, блокнотқа құпия сөздерді қалай сақтауға болады, сол жөнінде айтатын боламын. Жалпы біз дейтін компьютерімізге өзіміздің бір құпия сөздерімізді сақтағымыз келеді, мысалы пароль болсын, немесе бір мәтіндер болсын. Соны қалай сақтауға болады? Ол үшін достар, осы видеоның астында мәтін бар, соны көшіріп алыңдар. Мына осылай. Енді қазір түсіндіремін достар, не екен. Notepad деген ол блокнот достар. Блокнотқа сақтаймыз ғой біз. А D деген ол дискі, қайда сақтаймыз? Мысалы, біз дискіні бөлген кезде, дискіні қалай бөледі білмесеңдер, осы видеоның астында бар. Со, бөлген кезде мынандай әріптер болады өзінің. Шықан оңжан басамыз, свойство, мысалы, менде дискі D, да? Яғни, осында сақтайтын боламыз. Соны мына жерге жазамыз. Дискі D болса D, E болса E. Аза кезет дегенге, өзіңе қалауың бойынша бір мәтінді саласың. Тек осы екі жерді өзгертесің болды. Соны енді көшіріп аламыз. Көшіріп алғаннан кейін енді айтып кетейін достар, бана дискіге сақтауға болмайды, S дискіге, себебі ол жұмыс жасамайды. Енді аша басамыз, Windows R-ді басамыз, сосын KMD-ді жазамыз, KMD-ді жазғаннан кейін OK-ді басамыз. Сосын мына жерге саламыз, жаңағыны шыққан оңжан басып ставить дейміз. Енді Enter-ді басамыз. Мына жерде мынандай жазу шығады достар, да дейміз. Енді өзіміздің қалауымыз бойынша мына жерде бір мәтінді жазамыз, ешкімге көрсетпейтін. Мысалға мен 1, 2, 3 дейін, да? Файл сохранить. Енді достар, қазір қараймыз, мен дыға сақтадым, да? Енді дыға барамыз. Дыға барған кезде мынандай мәтін болып тұрады ол дейтін. Мен бассақ ішінде ештеңе жоқ, көріп тұрса мен жаған негіз жазып қойған болатын 1, 2, 3 деп, ал сол оны көрсетпей тұр. Сосын ештеңе емес екен дейді, және де мән бермейді оған адамдар. Енді біз енді өзіміз сол мәтінді қайтадан көргім кетті. Ол үшін Windows R-ді басамыз да, KM-ді жаңағыны қайтадан тереміз. Яғни осыны, осы Enter-ді басамыз. Сол кезде өзімізге көрінеді. Бұл бір өте керемет нәрсе. Соны жауып тастаймыз. Егер де достар бұл керек болмаса, онда оңай өшіріп тастаймыз. Онда кіреміз қайтадан. Сосын шыққан оңжан басамыз да, удалить дейміз. Енді бұл мәтін жоқ бізде. Windows R-ді басамыз да, KM-ді тексеріп қараймыз. Онда да жоқ, жаңадан теру керекіз. Міне. Сондықтан да достар, осыны қолданыңдар. Бұл бір керемет мәлімет болды деген ойдамын. Және де айтып кеткім келеді достар, жаңадан келген адамдарға суреттің ішіне қалай файлдарды сақтауға болады, мен сол жайында айтқан болатын. Онда видеосын осы астынан қарауға болады. Өте қызықты видео, соны қараңдар. Иә достар, бұл Аза Кизет арнасы. Бұл видео пайдалы болды деген ойдамын. Пайдалы болса әрине лайк басамыз, ары жазылмасақ жазыламыз. Келесі видеода жүздескенше.